Біздің Воронеждегі фармацевтикалық өндіріс зауыты дәрі-дәрмектер нарығында 30 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өнімді өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Өткен жылы біздің зауыттың басшылығы өндірістегі процестерді жетілдіруге, жабдықтың жұмысын оңтайландыруға шешім қабылдады. Өндірісті дамыту жөніндегі жалпы жиналыста талдау зертханасының жетекші инженері зертханалық жабдықты жаңартуды ұсынды. Өнімнің құрамы мен сапасын анықтайтын өнеркәсіптік зертхананы зерттеу үшін жаңа үлгілерді кептіру шкафымен жабдықтау қажет болды. Кәсіпорындағы шкаф техникалық тұрғыдан ескірген және өндіруші оған қызмет көрсетуді қамтамасыз етпеген. Кептіру шкаф өнімдер мен материалдарды зертханалық жағдайда барынша қысқа мерзімде кептіруге арналған. Мен 10 жыл бойы зауытта жетекші өндіріс технологы болып жұмыс істедім. Және маған жоғары сапалы материалдардан жасалған, тозуға төзімді жабыны бар. Шкафтың металл коррозиясына ұшырауына жол бермейтін жоғары технологиялық және заманауы кептіру шкафын табу және сатып алу міндетті жүктелді. Мен іздеуді бастадым. Кептіруге арналған шкаф температураны автоматты реттеумен және ұстап тұрумен 50 градустан 350 градусқа дейін белгіленген температура диапазонымен болуы тиіс. Зертхана инженері маған алдымен жабдық өндірушілеріне хабарласуға кеңес берді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Германияда зертханалық жабдықтар шығаратын бір компанияны таңдадым. Оларға сайтқа кіріп, құрылғының қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты көлікті көрсетпедім, олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым, зертханалық кептіру шкафы олар өндірмеді, бірақ оны келесі жылдың соңына дейін тапсырыс берушінің өтініші бойынша әзірлеп, шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Мен интернеттен кептіру шкафтарын шығаратын Қытайдан компания таптым. Мен оларға қоңырау шалып, олар осында жабдықты жеткізе алатындығын нақтыладым. Олар мұнда көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол кешке өз кәсіпорнының инженерінен жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұрағанда қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Бірқатар сәтсіздіктерден кейін мен өндірушілерден кептіргіш шкафты іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған зертханалық жабдықтарды таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқаным есімде. Мен таптым оны визитка, және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады. Нақты ма жеткізумен айналысады? Жабдықтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауы болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген баланстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді. Және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен қарапағым басқарылатын заманауы зертханалық кептіру шкафын іздетінімді айттым. Ол опцияны ұсынды кептіру шкафы. Ол тұтынушылармен танымал және өндірісте тексерілген. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Сондай-ақ, ол дайын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Жабдықтың ұсынылған нұсқасы маған ұнады, мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз кептіру шкафын жеткізу туралы келісім жасастық. Келісімшарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін менеджер маған қоңырау шалып, жабдық дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Аппарат шартқа сәйкес бір айдан кейін жеткізілді. Бұл менің барлық талаптарыма сәйкес келді. Белгіленген және ағымдағы температураның сандық көрсеткіші, жұмыс камерасындағы мәжбүрлі ауа арналымы, ретелетін көлденең қылмасы бар желдеткіш, шкаф берік материалдан жасалған,
Жұмыс камерасы екі торлы сөресі бар тот баспалтын болаттан жасалған. Жұмыс камерасы одан әрі мөлдір полиметил метакрилат есігімен қорғалған. Зертхана инженері және мен, соның ішінде, кептіру шкафының ұсынылған нұсқасына рыза болдым. Материалдарды кептіруге арналған жабдықты таңдау оңай болған жоқ. Мен қиын жолдан өттім, кедергілер мен сәтсіздіктер болды. Бірақ менің жолым болды. Мен өз проблемаларымды шешкен, сауатты кеңес берген және қарым-қатынастан жағымда эмоцияларды қалдырған маманмен кездестім. Жағымда